Пропорция. Пиццаны кім жақсы көрмейді десеңші? Онда әртүрлі пропорциядағы қамыр, ірімшік, қызанақ бар. Өкінішті, біз бүгін пицца туралы емес, пропорцияны айтатын боламыз. Барлықтарыңа сәлем! Алтын пропорция принципі ежелгі заманнан бері әлемнің жоғары кемелдігінің қалыптасуы ретінде белгілі. Пропорцияны ежелгі грек философы әрі математикі Пифагор ғылымға енгізген. Негізінде ол бұл ілімді египеттіктер мен вавилондықтардан үйренген. Хеопс пирамидасының пропорциясы египеттік құрылысшылардың алтын қима қатынасын қолданғандықтарының айқын көрсеткіші. Бірақ бұл туралы бағдарламаның келесі санында айтатын боламыз. Ал бүгін формулалар мен ережелерді есте сақтап алыңдар. Төрт шаманың екі қатынасы арасындағы теңдік пропорция деп аталады. Мұндағы А-ның Б-ға қатысы С-ның Д-ға қатынасындай болады. А мен Д пропорцияның шеткі мүшелері, ал Б мен С пропорцияның ортаңғы мүшелері деп аталады. Пропорцияның негізгі қасиеті. Пропорцияның ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісі оның шеткі мүшелерінің көбейтіндісіне тең. Есеп шығарып көрейік. 300 бетті принтерге арналған қағазының қалыңдығы 3,3 см құрайды. Ал осында 500 бетті қағаз бумасының қалыңдығы қанша болады? Қағаз беттерінің қалыңдығы бірдей болғандықтан екі қатынас бір-біріне тең. Мынадай пропорция пайда болады. 3,3 бөлінген 300 тең x бөлінген 500. Пропорцияның белгісіз ортаңғы мүшесі пропорцияның шеткі мүшелерінің көбейтіп, оны белгілі ортаңғы мүшеге бөлгенге тең. Жауабы: 500 беттік бума қағаз 5,5 см қалыңдыққа ие. Ал сендерге әртүрлі пропорциядағы барлық жақсылықтарды тілеймін. Сау болыңдар!